Бір ауыз бүгінгі блогер туралы айтып жіберсеңіз. Так, бүгін біз блогшылар құрылтайын бастаймыз. Қазір сағат 9:30-да тіркеу болады, сосын 9:30-10-ға дейін ең үздік блогқа дауыс береміз, сосын барып 10:30-да баспасөз мәслихаты, сосын барып презентацияларды тыңдай бастаймыз. Жалпы қазақ тарихындағы бірінші... Иә, қазақ тарихында тұңғыш рет Франциядан, Германиядан, Стокгольмнен, Лондоннан, Моңғолиядан, Түркиядан қазақ блогшылар жиналып жатыр. Сонымен қатар Қазақстан бүкіл өңірінен келді блогшылар. Тұңғыш рет болып жатыр, иә. Одан бөлек мастер-класс өтеді журналистерге арналған арнайы осы мультимедиа бойынша. Пікір алмасулар болады. Білмеймін не болатынын, бірақ жоспар көп. Машалла, өте бәрекелді, өте жақсы қадам. Құтты болсын. Енді нәтижесінде не күтесіз? Нәтижесінде блогшылар бір-бірін жақсы танитын болады, ортақ жобалар пайда болады деп ойлаймын, ортақ жобалардың сапасы артады деп ойлаймын. Одан кейін қоғам тарапынан жалпы блогингті дұрыс түсіну пайда болады деп ойлаймын. Сосын бұл дәстүрге айналса дейміз, яғни наурыз қарсаңында дүниежүзіндегі қазақ блогшылардың жиналып бір-бірімен пікір алмасу, тәжірибе алмасу деген сияқты. Сізге көп рахмет. Сіздерге қадамдарыңызға сәт сапар тілейміз. Алла жар болсын. Сізге.